отандық авто өнеркәсіп саласы оңалып келеді. Өткен 90-ды қорытындылай келе, елімізде көлік шығару осыдан 2 жыл бұрынғы көрсеткішке қайтып оралды. Бұл туралы бүгін Қазавто өндіріс саласындағы кәсіпорындар одағы басқармасының төрағасы Олег Алферов хабарлады. Елімізде құрастырылған көліктің басым бөлігі көрші Қытай, Ресей, Беларусь және Тәжікстанға экспортталып жатыр. Осылайша өнеркәсіптің ішкі жалпы өнімге қосқан үлесі шамамен 40%-ға артты. По итогам 9 месяцев на территории. Соңғы 9 айдың қорытындысы бойынша Қазақстан аумағында жалпы құны 101 миллиард 400 миллион теңгеге 13 мыңнан астам көлік құрастырылды. Бұл былтырғымен салыстырғанда 3 есе көп. Көлік жүргізушілер арасында Lada, Kia және Hyundai маркалы темір тұлпарлар үлкен сұранысқа ие. Жыл басынан бері мемлекеттік мекемелер мен ұлттық компаниялардың сатып алған көлік құралдарының саны 500-ден асады. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 7 есеге көп. Мұндай үлкен айырмашылықты отандық өндірушілерге жасалған жеңілдіктің тоқтатылуымен түсіндіруге болады. Достигла.